Жалпы жүрегің жылып тұрса, кез келген адамға мүмкіндік беруге болады. Бірақ мен кездесуге кеңес бермейтін жігіттердің түрлері бар. Бүгін сол жайында сөз қозғаймыз. Дайынсың ба? Онда кеттік. Бұрынғы сенің құрбы достарың, яғни құрбы жігіттер десек те болады. Менің ойымша, бұндай проблемалар саған қажет емес. Себебі уақыт өте келе араларыңда бәрібір түсініспеушілік, кикілжіңдер және өтірік айту болады. Бұл 125%-ға тексеріліп қойған. Құрбы жігітіңнен бәрібір айырыласың. Бұндай қатынасқа жігіт шынымен ханзада болса ғана түсуге болады. Екінші, аяныштылар. Бұл бақытсыз адамдар сенің өміріңнің ең нашар периоды болмақ. Алғашында олар сондай сүйкімді көрініп, сенде қызығушылық тудырады. Бірақ сосын осы аянышты кісілер сенің бүкіл өмірің оларға бағынатын эгоист тирандарға айналады. Және айналадағы болып жатқан нәрселердің барлығы тек соларға қатысты болғанын қалайды. Үшінші, көңілсіздер. Менің кеңесім олармен араласудың да, өзіңнің қол орамалыңды оларға бұлғаудың да еш қажеті жоқ. Олар сені бірнеше минуттың ішінде ғана қайғы мен қасірет әлеміне кіргізіп, қайта шыға алмайтындай етіп жасай алады. Осындай көңілсіздік арқылы сені басқаруға дейін баратындар бар. Одан да өзіңе үнемі күліп жүретін, өмірі позитивке толы жігіт тауып ал. Төртінші, біреудің жігіттері. Егер қызы бола тұра, ол сенімен сөйлесіп жүрсе, демек мында бір гәп бар. Онымен қоса ол қазіргі қызын тастамайтын болса, бұл қарым-қатынас ешқайда алып келмейді. Бұндай жігітпен араласудың еш қажеті жоқ. Себебі ол өзің ғана емес, сені де тығырыққа тірейді. Өмірде барлығы болғандықтан, тым кеш болмай тұрғанда өзіңді тоқтата біл. Артынша мен сені ескертпеді деме. Келесі сенің бұрынғы жігітің. Барлығы жаман, өте жаман болса да, оған қайтып келуші болма. Себебі ол қазір де сендер айырылысқаннан кезегідей сол баяғы өзгеріссіз қалған нақұрыс. Алтыншы, өздерін ғана ойлайтын эгоист жігіттер. Өздері басқа қыздармен кездесе беріп, ал сүйікті қызына басқа жігіттермен сөйлесуге де мүмкіндік бермейтін жігіттер бар. Және кейбір қыздар осындай нәрселерге көне береді. Неге екенін мен әлі түсінбеймін. Эгоист жігіттер әділдікті білмейді. Бірақ сол әділдік немесе компромисс болмаса, қарым-қатынас дамымайды. Келесі плейбой, қыз құмарлар. Қарым-қатынаста болмаса да көп қыздармен сөйлескені, одан кейін де сенімен қатынаста солай болатынын білдірмейді. Бірақ сонда да абай болу керек. Плейбой бұл өмірдің өзімен берілген атақ. Сол себепті ол сенімен болса да, оның өзгеру ықтималдылығы нөлге тең. Және соңғылары бұл жаман жігіттер. Былғарыдан жасалған куртка, қолында татуировкалар, темекі. Әрине бұның барлығы әдемі, бірақ кинода ғана. Егер сен сондай жігітпен кездесетін болсаң, құрбыларыңның барлығы саған қызығады. Бірақ ол саған шынымен қажет пе? Өмірде бұның барлығы басқаша болып, алкоголь немесе есірткіге алып келуі мүмкін. Сол үшін абай бол. Бүгінге осы айтылған кеңестер арқылы өз арманыңдағы жігітіңді тезірек кездестіруіңе тілектеспін. Видео ұнады деген ойдамын. Сол себепті тез лайк басып, өз пікіріңді төменге жаз. Бұл тақырып жайында көбірек ақпарат білгің келсе, дәл қазір менің төмендегі инстаграмыма кірсең болады. Жаңа видеолардан құр қалмау үшін каналға тіркелуді ұмытпа. Сенімен бүгін болған мен Санжар Айдар. Келесі видеоларда көріскенше.